Армысыздар, құрметті көрермендер, тұжырым бағдарламасының кезекті саны жақында ғана енгізілетін жол жүрісі туралы заңды талқылайтын болады. Бүгінгі студия қонақтары Алматы қалалық ішкі істер департаменті әкімшілік полиция басқармасы жанындағы арнайы батальон командирінің орынбасары полиция майоры Өтеген Еркін Тәжібекұлы мен саясаттанушы Дәурен Бабамұратов мырзалар. Ал енді бірінші кезекте Ереке сұрақ сізден бастасақ, осы жылы жаңадан енгізілетін бір өзгерістер енгізілмек екен. Енді ол бойынша жол жүрісі заңында өзгерістер енгізіліп, заң қатайтылмақ екен. Мысалы, кейбір айыппұлдар күшейтіледі. Мысалы, тағы сондай бір көптеген өзгерістер бар. Сол жайында айта кетсеңіз. Енді қазіргі таңда бұл заң әлі қабылданған жоқ. Бұл жоба түрінде мәжілістің қолдауынан өтті. Менің білуім бойынша енді бұл заң қабылдансын, содан кейін біз оны талқылап, ол туралы жаңа сұхбат беруге дайынбыз. Ака негізінде айта кетер нәрсе, қазір жол қозғалысының қауіпсіздігі қазіргі таңда жаңғыз Қазақстанда емес, бүткіл шет мемлекеттері болсын, бұрынғы жаңағы СССР мемлекеттері болсын, өте күрделі бір мәселе. Сол себептен әрбір заңның өзгерістері осы жол қозғалысын реттеуге көмек беретін, оны жаңағы нақтылап қауіпсіздік жасайтын заңда біз әрине міндетті түрде қолдаймыз, міндетті түрде оны оған қызмет жасап, соның орындауына дайынбыз. Жалпы заңды қатаңдату, енді мысалы қатаң түрде жасау, ол бір жол жүрісі қауіпсіздігін арттыра ма мысалы? Қалай ойлайсыздар? Мысалы шетелдік тәжірибе нені көрсетеді? Енді бұл жерде әрбір нені өзінің бап бойынша көру керек. Жол ережесінің бұзушылық жағдайлары да көп. Өздерінің жаңағы баптары, талаптары да әртүрлі. Мысалы қарсы бағытқа шыққан өте бір сол жол апатын алып келетін нәрсе. Оның үстіне жылдамдықты шектемей қатты жүрген жағдай ол жаңағы жол апатын алып келеді. Осындай әрбір бапты бөлек-бөлек көру керек. Бұл жерде мысалы ол ешқандай жол апатын келтірмейтін жағдай болса, енді жаңағы қоқыс тастады дейік. Тағы да ол енді әрине біздің бір экологиялық жағдайға, қаланың сәулетіне бір әсер беретін жағдай, ал жол қозғалысына ешқандай ол бір апат келтіріп тұрған жоқ. Сол себептен бұл жерде баппен бәрін қарастырып, бәрін сөйтіп көру керек. Ал енді Дәурен айтыңызшы, осы жалпы жол көлік оқиғалары бізде көп. Бізде мысалы дәл осы жағдайда өткен жылы президент айтып кетті елбасы да. Мысалы соғыстан да көп шығындарға ұшырады. Қазақ көлік соғысы деп атап кеткен тіпті бұды. Өткені мынандай шығындар көп, мысалы жолда қайтыс болып жатқан 100 мыңға жуық адамдар опат болған дейді. Енді соңғы 10 жылдың ішінде 30 мыңға жуық адам жол көлік апаттары салдарынан қайтыс болған, жаңа дұрыс айтып отырсыз. 100 мыңның үстінде адам жарақат алған әртүрлі деңгейде. Бір жылдың ішінде, Құдай өзі сақтасын, Қазақстанда 3,5 мыңның төңірегінде адам жол көлік апаттары салдарынан өледі екен. Бұл мәселен Германиямен салыстырғанда 5 есеге көп. Енді Еуропада Германиямен салыстырғанда 5 есе көп. Енді біз жол көлік апаттары салдарынан қайтыс болу бойынша, адам шығыны бойынша әлемде алдыңғы қатарлағы елдердің біріндеміз. Енді жаңа сіз өте дұрыс сұрақ қойдыңыз. Мына заң. Заңның мақсаты не? Заңға өзгерістер енгізілейін деп жатыр. Оның мақсаты неде? Ең бірінші мақсаты осыған дейін бізде Ішкі істер министрлігі жол көлік апаттарының көбейіп келе жатқандығына 10 жыл болды. Кеше ғана елбасы Аруғалы Алматыға келіп кетті. Кеше елбасы өз сөзінде айтты, Алматының өзінде жол көлік оқиғалары 3 есеге өсіпті бір жылдың ішінде. Яғни осы мәселені үздіксіз жол көлік апаттары өсіп жатыр. Осын тоқтату үшін Ішкі істер министрлігі не істеді? Ішкі істер министрлігі ең оңай жолмен барды. Яғни тек қана айыппұлдарды өсірді. Я басқа да жанама шешімдер қабылдады, бірақ ең негізгі жаңағыдай жол көлік апаттарына қарсы қойған тосқауыл ол айыппұлдарды өсірді. Мен өзім дәл осы жерде үзілді кесілді қарсымын. Айыппұлдарды өсіргеннен ешқандай нәтиже берген жоқ ол. Біріншіден, екіншіден бұл әлеуметтік жаңағыдай кикілжіңді күшейтеді. Себебі мысалға айыппұлдардың әр түрлері бар. Мысалға енді бір ғана мен енді қателесуім мүмкін сәл сандарына байланысты да, бірақ та мысалға сен егер машинаң сақтандырылмаған болатын болса, уақытылы бір күн шектен асып кетті. Мысалға сен 30-шы сәуір күні сенің автокөлігін сақтандыру уақыты бітті, сен 2-ші мамыр күні сені жол көлік жолда қауіпсіздік ережесіне қамтамасыз ететін азаматтар ұстап алса, саған 30 мың теңгеге жуық айыппұл салады.
Бул дұрыс па, бұрыс па? 30 есептік. Иә, жоқ, 15 есептік, 16 есептік көрсеткіш пе? 30 мыңға жуық айыппұл салады. 21 бір нәрсе мен қателеспесем. Мен бұл дұрыс па, бұрыс па? Мәселен, 50 мың теңге жалақы алатын жүргізушіге немесе қарапай мұғалім үшін 30 мың теңге айыппұл төлеу бұл қаншалықты дұрыс немесе бұрыс? Әрине бұл дұрыс емес. Бұл бірінші мәселе. Сондықтан бұл айыппұлдарды азайту керек деп мен өзім есептеймін. Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе, бұл айыппұлдарды өсіргеннің өзі өкінішке қарай нәтиже беріп отқан жоқ. Сондықтан мына заңға өзгертулер қазір енгізілу үстінде. Кеше елбасы өте жақсы айтты осы мәселеге байланысты. Өткенде ғана Алматы қаласында болған оқиға мына Үсенов есімді азаматтың жаңағы Алматы қаласындағы Масанчи мен жаңа Қабанбай батыр көшелерінің қиылысындағы болған оқыс оқиғаны барлығымыз білеміз. Және бұл бір ғана мысал. Сондай мысалдар өте көп. А барлығы қалай шешіледі? Барлығы ымыраға келіп шешіледі. Барлығы ымырамен шешіледі. Қазір мына жаңа заңда кеше елбасы осы туралы айтты. Ымыраласу дегенді алып тастау керек. Яғни адам шығыны болған жерде ымыраласу дегенді мүлдем алып тастау керек. Міндетті түрде адам өлді ме? Сен кім болсын, ақсың ба, қарасың ба, әкімсің ба, қызметкерсің ба, жүргізушісің ба, сен міндетті түрде сотталу керексің. Мүмкін енді ол әртүрлі жағдайға байланысты сотталу мерзімі әртүрлі болатын шығар, бірақ та міндетті түрде адам сотталу керек. Неге бұны енгізіп жатыр бұның ішінде? Себебі менде енді қазір нақты статистика жоқ, бірақ та бізде тіпті мынау жаяу жүргінші өтетін мынау өткелдер бар ма? Пешеходный переход дейміз ғой. Соның бойында қағылып өліп жатқан адамдардың саны өте көп. Менде нақты статистика жоқ. Ал енді мүмкін бізде дәл сондай бір жаяу жүргіншілер өтетін жолдар көп шығар. Мүмкін ол көпір аз содан шығар мүмкін ондай шығар. Ол екінші мәселе де, ол екінші мәселе. Ол екінші мәселе. Ал енді мысалға мына ағамыз келіп отыр, Еркін ағамыздан сұрағым келеді. Алдыңғы жылы 3,5 мыңға жуық адам жол көлік апаттары салдарынан өлді Қазақстанда. Ал енді Алматыда неше адам өлді? Және осы жаңағы жол көлік апаттарына кінәлі болған азаматтардың тарапынан неше адам сотталды? Республика бойынша, егер ақпаратыңыз болса, және Алматы бойынша. Неше адам өлді, неше адам сотталды? Сотталу бойынша менде ешқандай мәлімет жоқ. Бұл соттың... Енді сотқа жіберілген істер, мысалы. Сотқа жіберілген істер, көптеген істер бар ғой, мысалы. Тек қана Мақсат Үсенов, одан кейін де оның алдында да көптеген лауазымды адамдардың балалары, мысалы, туысқандары осындай бір жол көлік апаттарын жасады жа. Адам өлімі. Ол жол апатын жасаған адамдардың қайсы сотталып, қайсы сотталмай жатқан бізде ондай мәлімет бізге түспейді. Біз ондай мәлімет жинамаймыз. Бізде мәлімет жинайтын қанша жол апаты болды. Жолдың жаңағы Алматы қаласының көшелерінің қанша қазіргі таңда 1709 километр болды мысалы. Көліктердің саны 520 мыңнан астам көлік асып кетті саны. Одан да сондай мәліметтер бізде нақты арнайы сол бөлім бар, сонымен айналысатын. Ал бұл жерде жылдан жылға қалай артып келе жатыр ма, азаю бар ма жалпы? Енді былтырғы жылдың жаңағы 3 аймен салыстырған кезде қаза тапқан адамдардың саны бойынша бізде азаю бар. Енді ол бір ауызды толтырып айтатындай азаю емес, сонда да азаю бар. Себебі қызметкерлер жұмыс істеп жатыр. Одан да бөлек жаңағы сіз айтып жатырсыз екінші жақ деп. Ол екінші жақ өте осы бір қауіпсіздікке өзінің әсерін беретін жақ. Ол мына жаяу жүргіншілерге арнайы жаңағы көпірлер салынып жатыр қазір. Біз бүткіл жаңағы шет мемлекеттердің қолданатын жаңа технологиясын Алматыда қазір қолдануда. Одан жаңағы шақырып алып өзінің жасыл түсін шақыратын бағдаршамдар бар, сенсорлық, экрандық. Арнайы жаңағы жолақтары салынып жатыр. Жолдың астымен өтетін жаяу жүргіншіге жолдар салынып жатыр. Оның үстіне қазіргі таңда енді Алматы қаласы жаңғыз қала осы мемлекетімізде метрополитені бар. Метрополитеннің жаңағы жұмыстары ұлғайып жатыр. Осылардың бәрі міндетті түрде қауіпсіздікке өзінің нәтижесін білдіретін жағдай. Фактерлер. Тек қана ол айыппұл, тек қана немесе жол полиция жаңағы патрульдік полицияның қызметі емес. Осының бәрі бүйтіп бәрін қосқан кезде осының бәрі бір үлкен нәтиже беретін нәрсе. Біз орында тұрған жоқ, біз күннен күнге, жылдан жылға деп айтпай ақ қояйық. Күннен күнге Қазақстан қалай дамып келатса, осы қызметте солай өзінің дамығанын көрсетіп келатыр. Біз дамып келатырмыз. Қазір мына еркін ерке енді мынадай бір сұрақ, енді мысалы жүргізуші ретінде, мысалы біз қазақстандық нөмірлі көлікті қолданамыз. Ал мысалы қырғыз нөмірлі көлікті қолданатындар солар бейнекамераға басқаға қарамай ма? Олар мысалы олар айыппұл салу мүмкін емес, олар жазалау мүмкін емес дейді.
Şet memleketin kulüpleri bizden şekeramızdan ötken kezde mündet türde tirkeledi. Mesela 300 mınday kulüp 40 ötken. Bu şimdi biz şimdi yol patrolduk polisiye boğandan kiyin, akımşılık polisiye boğandan kiyin. Negizi bizden huzurumuzda emes